Ассаламу алейкум, ардақты ғайниферде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жол апатынан зардап шеккен қала тұрғыны дәрігерлердің салғырттығына шағым айтуда. Сөзінше сол аяғына ота жасаған хирург маман қателікке жол берген. Сонда аяқ рентгенологта жарты жыл бойы қисық біткен сүйектен ақау байқамаған. Келер жылы аймағымызда ферросилиций зауыты іске қосылады деп күтілуде. Ферросилиций болатын әр алуан түрлерін балқыту үшін пайдаланылатын темір мен кремнийдің қоспасы. Қарағандыда еліміздің қаламыздың өркендеуіне еңбегі сіңген аналарымыз мен қыз келіншектер жетерлік. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамы қарсаңында мереке иелерін құттықтады. Жол апатынан зардап шеккен қала тұрғыны дәрігерлердің салғырттығына шағым айтуда. Сөзінше сол аяғына ота жасаған хирург маман қателікке жол берген. Сонда аяқ рентгенологта жарты жыл бойы қисық біткен сүйектен ақау байқамаған. Оқиғаға байланысты бірнеше сараптама жасалып тергеу жүргізілген. Алғашқы сот отырысында ота жасаған дәрігер ғана кінәлі деп танылды. Өз кезегінде хирург апелляциялық сотқа шағым жасапты. Енді тіпті қорғаушысы да жоқ зардап шегуші айыптылар жазадан құтылып кете ме деп күдіктеніп отыр. Бес рет қыстай былтыр Астанаға сараптама қайта-қайта шақырды. Екі баланы қамап екеміз. Бес рет барды Астанаға сараптамады. Қаншама дәлел тұр, білмеймін қалай. Бибігүл Кәдірбекова көлік қағып кеткеннен кейін облыстық медицина орталығының хирург маманы аяғына ота жасағанын айтады. Арада уақыт өтіп үйіне жіберілгеннен кейін де денсаулығы жөнге келмей ауырсына берген. Аяғының қақсағанын айтып бірнеше мәрте дәрігердің тексерісіне келгенімен хирург та рентгенолог маман да бәрі дұрыс деп шығарып салып отырған сөзінше. Жарты жылда жағдайы түзелмеген қала тұрғыны Мақажанов клиникасына барып басқа дәрігердің тексерісінен өтеді. Мұндағы маман сүйектің қате біткенін анықтап қайта ота жасау керектігін айтқан. Алғашқы дәрігердің салғырттығынан екі мәрте ота үстеліне жатып шықтым деген емделуші хирург пен рентгенологты кінәлап отыр. Осы дәрігерлердің салғырттық салдарынан мен жөндеп емдемегеніне мен қазір эндокринологта, невропатологта, травматологта учеттамын. Мен мына екінші отадан кейін денсаулығым күрт нашарлады. Қаншама қан құйылды маған. Ол болмаушы еді егер де ол бірінші отамен жақсы өткізіп, аналар жақсы жасап берсе. Шағымданушының арызы бойынша тергеу басталып бірнеше сараптама жүргізілген. Алайда 5 сараптаманың қорытындысы бір-біріне қарама-қайшы келеді. Алғашқы сот отырысы рентгенолог жазықсыз, ал ота жасаған дәрігерді кінәлі деп таныған. Бұл шешіммен келіспеген травматолог апелляциялық сотқа арызданады. Шағымданушының жұбайы болса, дәрігер де медицина мекемесінің әкімшілігі де тіпті кешірім сұрамағанын айтады. Керісінше, жұмыс үдерісіне кедергі келтіріп жатсыңдар деп өздерін айыптаған. Соттың залының өзінде айтып тұр. Мыналар мені әптен 5 жыл бойы сүйреп жүр анда дейді. Директор да айтады, осы жол кірдік біз директор. Директор айтады, сен менің врачтарымды дейді, уже сендер жынды қылдыңдар дейді. Жұмыстан қайта-қайта сендер үшін олар жұмыстан қалады, сендер үшін анда жүреді. Мында мен сендердің өзінде прокуратураға барып, мыналарға не істеймін деп сұрадым дейді. Директор айтып тұр оны бізге. Мыналар біздің врачтардың, дәрігерлеріміз осындай. Біз кінәлі екенбіз сонда. Апелляциялық сотта айыпталушының қорғаушысы науқас алған жарақат күрделі болғандықтан отаның ауыр өткендігін айтты. Және деңгейі қиын деп саналғандықтан екінші мәрте түзету отасы жасалуы ол қажеттілік деп түсіндірді. Себебі мұндай қиын жағдайда бір отамен емдеп шығудың реті келмейтін көрінеді. Кезең-кезеңімен емделеді. Сондай-ақ қорғаушы 5 мәрте жасалған сараптаманың ішінде дәрігердің кінәлі емес екендігін айғақтайтын қорытындылар да бар екенін жеткізді. Тек сот сол сараптамалардың нәтижелерін негізге алмай отыр айтуларынша. Сараптама қорытындысы бойынша травматолог дәрігердің стационарлық деңгейдегі әрекеті дұрыс. Бұл мемлекеттік қызмет көрсету стандарттары протоколына сәйкес келеді. Науқастың сүйегіне зақым ота жасалғаннан емес, жол көлік оқиғасының салдарынан келген. Аяғының тез жазылып кетпегені дәрігердің қателігінен емес, алған жарақатының деңгейінің күрделілігіне байланысты. Дегенмен облыстық сот аудандық сот шешімін өзгеріссіз қалдырды. Яғни травматолог дәрігер кінәлі. Алайда алғашқы инстанция бекіткен 500 мың теңге көлеміндегі моральдық шығын өтемақысы алынып тасталды. Зардап шегушілер мұнымен келіспей отыр. Бірнеше күннен кейін соттың қандай үкім шығарғанына байланысты әрі қарай әрекет етеміз дейді арызданушы тарап. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысында бірегей өндіріс ошағы бой көтермек. Келер жылы аймағымызда ферросилиций зауыты іске қосылады деп күтілуде. Ферросилиций болаттың әр алуан түрлерін балқыту үшін пайдаланылатын темір мен кремнийдің қоспасы. Өнімнің негізгі бөлігі экспортқа жіберіледі деп жоспарланып отыр. Қарағандыдағы құрылысы басталатын ферросилиций зауытының алғашқы кезеңдегі өндірістік қуаты жылына 96 мың тонна. Ал кәсіпорын толық қуатына көшкенде әр жыл сайын 240 мың тонна өнім өндіретіндей жағдайға жетпек. Жобаны қолға алған YDD Corporation серіктестігі компания алып зауытты салу үшін қажетті қомақты қаржыны Қазақстанның даму банкінен несие ретінде алмақ. Займның соммасы 24 миллиард теңге, несиені өтеу мерзімі 11 жыл. Қаржыландыру мемлекеттік үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы шеңберінде жүзеге асырылады. Жалпы бұл жоба банк үшін маңызды жоба деп айталамын. Банк берген қаржыландыру ғимараттың құрылысына атап айтқанда қоймалар, цехтар, корпустар, жылу алмастырғыштар, газ тарату қондырғысы, бөлу камерасы, өрт қауіпсіздігі бассейні, зертхана және тағда басқа нысандарды салуға жұмсалмақ. Сондай-ақ, несие қаржысы жабдықтар сатып алуға және оларды монтаждауға да жұмсалады. Айта кетерлігі, жаңа зауыт экологиялық тұрғыдан зиянсыз болып саналады. Во время строительства құрылыс кезінде 1500 адам жұмысқа тартылады, ал құрылыс аяқталғаннан кейін 550 адам сол жерде тұрақты жұмыс істейді. Біз Қарағанды өңірінің тұрғындарын әлемдік ферроқорыту зауыттарына оқытуға жіберіп отырмыз. Ферросилиций зауытының өніміне сұраныс негізінен Жапония, Оңтүстік Корея, Еуроодақ елдері және ақш тарапынан түсіп отыр. Тағы бір маңызды жайт: ферросилиций зауыты арнайы экологиялық аймақта орналаспайды. Демек, қандайда бір жеңілдіктерге ие емес, бюджетке салықтық аударымдарын толық негізде жүргізеді. Қарағандыда арзан азық-түлік. Сарыарқа сауда орталығында 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесіне орай ауыл шаруашылық жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Бұл күні сатылымға шығарылған барлық тауарлар нарықтағы құнынан 15-20% төмен бағамен сатылды. Ал Сарыарқа сауда орталығының қызметкерлері болса, қыз-келіншектерге қызғалдақ гүлін таратып келушілерге мерекелік көңіл күй сыйлады. Келе жатқан 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймыз. Мына гүлдер біздің өзіміздің гүл өсіретін Green Technology атты фирмамыз бар. Сол Green Technology фирмасының атынан барлық қазақтар жеткенше гүл таратамыз. Апа, сізге 8 наурызыңызбен, апа. Рахмет. Гүл алыңыз 8 наурызыңызбен. Зор денсаулық тілеймін. Ешқашан ауырмаңыз. Немерелеріңізді қызығын көріңіз. Жәрменкеде сауда жасауға жиналған Қарағанды жұртшылығының арасында несіп бала апа да бар. Зейнеткер мұнда бәрі арзан бағамен сатылатындықтан келген. Сенбі сайын осындай жәрменкеден әрімшек бауырсақ сияқты қазақтың дәстүрлі тағамдарын үнемі алып тұрады екен. Қажетті тауарды қолжетімді бағамен сатып алуға мүмкіндік сыйлайтын мұндай шаралар жиі болса, тұрғындарға өте пайдалы болар еді дейді қария. Мен өзім барын алдым, сүтті алдым, қазақ тамақтың бәрін алдым. Өзім осындай қазақ тамақты жақсы көремін. Асыл магазиннен ала қоймаймын ғой. Су ота сайын осындай әрмәкеге келіп тұрам. Сауда орталығында Бұқаржау ауданынан да фермерлер келіп, өз өнімдерін саудалады. Үштөбе ауылының Жасылан шаруа қожалығы шаһар тұрғындары үшін сүт өнімдерін әкеліпті. 100 литрдей сүт әкелдік, 50 литрдей қаймақ және 100 килограммдай ірімшік өнімін әкелдік. Бағасы қолжетімді, 500 теңгеден ірімшік қаймақ 1200 литр. Шаруа қожалықтар өнімдерін делдалсыз салықсыз сатқанына, тұрғындар болса, арзан сапалы азық-түлік сатып алғанына дән риза. Жәрменкеде 45 тоннадан астам алуан тауарлар саудаланды. Оның 30 тоннасы жергілікті ауыл шаруашылық өнімдері. Сауда алаңындағы шараға өңірдегі 9 ауданның ауыл шаруашылық өнімін өндірушілер атсалысты. Мясной продукции свыше 20 тонн. Мұнда 20 тоннадан астам ет өнімдері, сүт өнімдері және көкөніс әкелінді. Сондай ақ сәбіз, картоп, қызылша барлық тауарлар қол жетімді бағамен сатылуда. Халықтың сұранысына орай қалалық әкімдік наурыз мерекесі қарсаңында тағы бір ауыл шаруашылық жәрмеңкесін өткізуді жоспарлауда. 17 наурызда Сарыарқа сауда орталығында дәл осындай шара жалғасады. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда еліміздің қаламыздың өркендеуіне еңбегі сіңген апаларымыз бен қыз-келіншектер жетерлік. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамы қарсаңында мереке иелерін құттықтады.
қалалық әкімдікте 8 наурыз мейрамы қарсаңында шаһарымызға еңбегі сіңген нәзік жандарды марапаттау дәстүрге айналған. Қарағандыда қоғамның дамуына белсенділік танытып, өз еңбектерімен жетістікке жеткен қыз-келіншектер аз емес. Шара барысында Нұрлан Әубәкіров 30 әйел адамды мерекесімен құттықтады. Қала әкімінің айтуынша, заман ағымына сай әлеуметтің қалыптасуына нәзік жандардың ықпалы зор. Тіршілікті тұрғаса, бірлік пен ынтымақтың құрықса, болып келе жатқан әйел анаға халқымыз ерекше сый құрмет көрсетіп, аса қадірлі. Өйткені нәзік жандар барлық марапаттаулар мен мадақтарға лайық. Тіршіліктің бастауы да, мейірімнің асқары да ана. Қала әкімі көпбалалы аналарға алтын және күміс алқа тақты. Сондай-ақ адамның денсаулығын сақтауға атсалысып жүрген дәрігерлер мен елдің ертеңін тәрбиелеп, білім беретін ұстаздардың төккен тері өлшеусіз. Марапаттың ең үлкені ол атқарған еңбектің еленгені. Шараны ұйымдастырушыларға үлкен алғыс дейді ұстаз Айгүл Сағатова. Өте тартымды, маңызды және мынау қыздардың қауымына үлкен бір әсер беретін кездесу өтті. Кездесуде көңіл күйіміз керемет, осы кездесуді пайдаланып тұрып, барша қазақстандық аналарды, апаларымызды, қыздарымызды мерекемен құттықтаймын. Денсаулық, ашық аспан тілеймін, көктем күніндей көтеріңкі көңіл күйде жүре берсін деп тілеймін. Сонымен қатар шараға қатысқандардың арасында отбасында ардақты ана, қызметте де біраз белестерді бағындырған іскер жандар да бар. Солардың бірі, бірінші Қарағанды телеарнасының қаржы директоры Жанар Иса да қала әкімі ұйымдастырған салтанатты мерекеге арнайы шақырылды. Осындай мереке болғанына, әйел адамдарды, аналарды еске алғанына қуаныштымын. Бүгінгі жиынға қатысушылар алған марапаты мен сыйлығына лайықты деп ойлаймын. Барлық әпкелерім мен сіңлілерімді әйел аналар мерекесімен құттықтаймын. Мереке аясында өнерпаздар би билеп, ән салып, салтанатты кеш қызықты түрде жалғасты. Онда бишілер ансамблі мен оркестр өнер көрсетсе, жас балалар да қалыспай түрлі үлгіде билеп, тақпақ айтып, қонақтардың көңілін көтерді. Жиын соңында жиналған қауым естелікке суретке түсті. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегі де екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ал облысымыздағы барлық деңгейдегі мәслихаттардағы бос орындар үшін сайлауға түсетін үміткерлерге сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу үшін 30 миллионнан астам теңге бөлінді. Биылғы жылы аймағымыз бойынша 29 кандидат сайлауға қатысуға мүмкіндік алып отыр. Тіркеу нәтижелері жайында және сайлаудың қандай жүйеде өтетіні туралы толық ақпаратты облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Ерқара Аймағамбетов мәлім етті. Облысымыз бойынша бастапқыда 30 адам сайлауға қатысуға ниет білдірген. Бірақ қажетті құжаттарды уақытылы тапсырмағанына байланысты бір кандидат сайлауға қатысу мүмкіндігінен айырылып отыр. Сол себепті биылғы мәслихаттардағы бос орындарға 29 үміткер таласады. Орташа алғанда бір депутаттық мандатқа 3 үміткерден. Кандидаттардың 59% мемлекеттік мекемелерде, ұйымдарда және кәсіпорындарда жұмыс істейді деп түсіндірді облыстық сайлау комиссиясының төрағасы. Ал 31% коммерциялық құрылымдарда, қалған 10% үкіметтік емес ұйымдардың қызметкерлері. Комиссия төрағасы Ерқара Аймағамбетов биылғы сайлаудың ешқандай ерекшелігі жоқ екендігін, жүйеде өзгерістер болмайтындығын атап өтті. Барлық жұмыстар бекітілген ереже бойынша жүргізіледі. Возраст 40 жас болады. Оның ішінде 83 кандидат жоғары білімі бар, 17-сі орта білімді. Осы сайлауға 4 территориалдық, 9 округтық, 38 учаскелік сайлау комиссиялары жұмыс істейтін болады. 25 март күні қатысатын сайлаушылардың саны осы округтар бойынша 60 мыңға таяу. Қазір 13 мартта бүкіл осы округтарға
учаскелік комиссияларға сайлаушылардың списігі түсет. Со бойынша әрбір кандидат барып өзінің фамилиясын дұрыстығын тексеруіне болады. Жас мөлшеріне келетін болсақ, ең жас кандидат 28 жаста болса, ең үлкен үміткердің жасы 56-да. Жалпы алғанда үміткерлердің 76% ер адамдар, қалған 24% нәзік жандылардан құралған. Бұдан бөлек 28 ақпан мен 23 наурыз аралығында кандидаттар сайлау алды үгіт насихат жұмыстарын заң шеңберінен шықпай істеуге міндетті. Осы мақсатта республикалық бюджеттен облыстық мәслихаттың әрбір үміткеріне 280 мың теңгеден бөлінді. Қаланың және ауданның өкілдері 180 мың теңге пайдалануға мүмкіндік алды. Сайлау науқаны үшін республикалық бюджеттен барлығы 31,5 миллион теңге бөлінген. Сайлау 25 наурызда 38 сайлау учаскесінде өтетін болады. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды оқушыларын ғылыми зерттеу жұмыстарындағы тәжірибелері мен біліктіліктері жыл сайын артып келеді. Оны 23-ші мектепте өткен Алғырлар 2018 ғылыми зерттеу фестивалінде ұсынылған жобалардан ақ байқауға болады. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған шара осымен 8-ші мәрте өткізіліп отыр. Фестивальда ұсынылған жобалардың арасында футбол ойнауды меңгерген роботтар да бар. Оларды смартфонға арналған арнайы бағдарлама арқылы басқарады. Қарағанды қаласының инновациялық, эксперименталды және жалпы білім беру ұйымдарының тәрбиеленушілері өздерінің үздік жобаларын осы жиында келушілердің назарына ұсынды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, фестивальдің басты мақсаты оқушылардың ғылыми зерттеудегі қабілеттерін және дағдыларын арттыру және жастардың жаңа бастамаларын қолдау. 8-ші қалалық жас зерттеушілердің Алғырлар 2018 фестивалі бұл Қарағанды қаласының инновациялық, эксперименталдық және жалпы білім беретін орта мектептеріндегі дарынды оқушыларды анықтаудың бір тәсілі болып саналады. Алғырлар 2018 атты фестиваль Қарағанды қаласы білім бөлімінің ұйымдастыруымен өткізілуде. Қуанатын жағдай, қонақтардың сұрақтарын оқушылармен бірге олардың ғылыми жетекшілерде сұрақтарға жауап береді. Ұйымдастырушылардың сөзінше қатысушылардың саны жыл санап артып келе жатыр. Биылғы жылы фестивальға 67 команда қатысты. Олардың ішінде 32 топ финалға жолдама алды. Солардың бірі менің мектебім әлеуметтік және экологиялық жобасын ұсынған Диана Жасымбекова. Ол осы фестивальде бірнеше инновациялық идеялар ұсынған көрінеді. Представлен проект, социально-экологический проект «Мой школьный двор». Бұл фестиваль әр қатысушының білімі мен біліктілігін одан әрі артыруға үлкен көмек десе болады. Бұл жерде қаламыз бойынша үздік деп танылған жобалар ұсынылған. Өз жобама келетін болсам, менің жұмысым әлеуметтік және экологиялық бағытта жасалған. Үздіктердің қатарында болғаныма қатты қуаныштымын. Әрине, бұл менің алғашқы тәжірибем емес. Бұған дейін де бірнеше жобаларға атсалысқам. Фестивальде оқушылар ұстаздармен бірлесіп дайындаған әртүрлі ғылыми жобаларын көрсетті. Қатысушылар жұмыстарын математика, физика, тарих және экология, химия сынды әртүрлі ғылыми бағытта қорғады. Фестивальдің барлық қатысушылары Қарағанды қаласының білім бөлімінің грамотасымен марапатталды. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 24-ші ақпан, 24-ші наурыз аралығында туберкулезбен күрес айлық акциясы ұйымдастырылуда. Бұл дерттен дәрігерлердің көмегі арқылы емделуге болатыны жайында студенттер қаламыздағы сауда орталығының алдында қойылым қойды. Акция барысында мамандар қауіпті аурудың алдын алуға емделуге болатыны жайында түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Ғасырлар бойы туберкулезден мыңдаған адамдар өлген. Қазіргі таңда аурудың алдын алып емді дұрыс қабылдағандар қатерлі дерттен жазылады. Алайда құрт ауруының қаупі әлі сейілген жоқ. Студенттер бұл дерттің дауасын табуға болатын қойылым арқылы көрсетті. Флешмобта біз қойылым көрсетеміз. Ол қойылымда туберкулезбен ауыратын қыздың ең соңында дәрігерлердің көмегімен туберкулезден емделгені жайлы көрсетеміз. Бүгінде туберкулездің эпидемиологиялық жағдайы сақталып қалған, алайда 2003 жылдары қарағанда қатерлі дертке ұшырағандар шамамен 3 есеге дейін азайған. Осынау аурудан өлімге ұшырағандар 10 есеге дейін төмендеген. Дәрігерлердің пікірінше, қазір Қазақстандағы емдеу шаралар дамып келеді. Акция барысында түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. 24-ші ақпан айында біздің жаңа туберкулезге қарсы айлық басталды.
сондықтан осы туберкулез туралы біз халықта жаңағы түсіндіріп, жаңағы санитарлы ағарту жұмысын жүргізіп, сол айтпақшымыз, оның қандай қауіп бар екен, одан қалай сақтану керектігін, қандай алдын-ала шара жасау керектігін соның бәрін түсіндіріп айтпақпыз. Мамандар туберкулезді флюорография құрылғысы арқылы тексереді. Дәрігерлер өкпені жылына бір рет сүртуге кеңес береді. Сонымен қатар акция барысында жылжымалы флюорография құрылғысы сауда орталығының жұмыскерлерін кеудесін түсірді. Дәрігерлер акция өткен айда көпшілікті бұл құрылғыға тегін түсіреді. Біз күнде жұмыс істеп жатырмыз. Алдында бұның алдында да алдыңғы күндерде де іс-шаралар болды. Онда біз базар орталықтарында болдық. Алтын арбада, шығыста, анау арайда, тағы да әрі қарай бұл айлық барысында бұл іс-шарамыз жалғаса береді. Халықтар өте көп өтіп жатыр. Бәрі ойларынан шыққандай. Бәрі жақсы. Фтизиатр дәрігерлер туберкулезге қарсы күресті үкімет пен халық бірлесе жүргізсе, аурудың салдарын жоюға болады дейді. Бүгінде мемлекет тарапынан ауқымды шаралар атқарылуда. Медициналық талаптарды тұрғындарда сақтаса, қауіпті дертті жою жолдары жеңілдемек. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда ақтоғайлық ақын Бағдат Мүбәрәктің «Алтын күрек» кітабының тұсаукесері өтті. Бұл жинақ ақынның 9 жылдық еңбегінің жемісі. Салтанатты кешке бүгінгі қазақ әдебиетінде өзіндік орны бар ақын жазушылар, ұстаздарымен шығармашылықта жүрген жас қаламгер студенттер қатысты. Бағдат Мүбәрәктің «Ай көрдім, шолпан көрдім, айман көрдім» атты шығармашылық кешіне жиналған поэзия сүйер қауымның қарасы көп болды. Себебі ақынның арқа әдебиетіне сіңірген еңбегі зор. Бірнеше мәрте облыстық жыр мүшәйраларының лауреаты атанып, 2009 жылы «Құснихат» жыр жинағын жарыққа шығарған. Сиясы кеуіп үлгермеген жаңа кітап оқырманға 1000 данамен жетті. Мұнда ақын жан-жақты тақырыптарды поэзия тілінде қозғайды. Кешке жиналған қонақтарды автор өзінің махаббат, елдік пен ерлік тақырыбына жазылған өлеңдермен сусындатты. Азуын айға білеген, мейізі көп тіреген, мемлекет деп бағалайтын өз-өзін, отаныма арнайын іші бір өлең. Бағдат Мүбәрәк 1978 жылы Ақтоғай ауданында дүниеге келіп, жастайынан шығармашылыққа қызыққанын айтады. Ақын кітапты өзінің мерейтойы қарсаңында шығаруды ұзақ уақыт жоспарлаған. Белінде 40-қа толып жатырмын ғой. Сонда бар жалпы 40-қа келген кезде ел алдында шығармашылық есеп беру. Бүгін жауапкершілікпен қараған соң көп жазбаймын өзі, аз жазамын. Сондықтан да сүзгіден өткізіп, керегін алып, кебегін тастап осы жинағымды шығарып отырмын. Ақынды қолдап келгендердің қатарында арқаның беделді ақындары мен жазушылары болды. Олар кештің басты қаһарманына деген ізгі тілектерін білдіріп жатты. Жазудың әдіс амалын біліп алғаннан кейін адам басы қолында қалам тастау керек. Ол ақын емес, машықшыл. Ол ана етіктікен етік шегілді машықшыл іскер адам деген сөз. Ақын іскер болу керек. «Алтын күрек» атты кітапта 80-нен астам Бағдат Мүбәрәктің өлең жырлар жинақталған. Ақынның шығармашылығына қызығушылық танытып, жаңа жинақпен танысам деушілер қалалық кітапханалардан таба алады. Аяжан Ералқызы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызда келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.